Дмитрий Баландин сияқты дүбірлі додада елдің атын шығарамын деп армандаған Олимпиада резервін дайындайтын спорт мектебінің шәкірттері жүзу бойынша жаттығатын хаус таппай сандалып жүр. Бұған дейін жас жүзгіштер жаттығып келген Астанадағы спорт кешені ұзақ мерзімге жабылып қалған. Ал ата-аналар кешен бірыңғай жабылып, оның орнына басқа нысан ашылады деп түрлігіп отыр. Бізге оны торговый дом қолдырамыз дегенді. Сол себеппен осында жиналып, енді өтінішіміз бізге көмектесіңіздер. Бұл жас жүзгіштердің ата-аналарына ортақ түйткілі. 17 жыл спорт мектебіне хаузын беріп берген қалалық әкімдікке қарасты Қазақстан спорт кешені жөндеуге жабылғалы бірі 449 жүзгіштен береке кеткен. Шенеуніктер тапқан жаңа орталықтағы хаузын жалғалу құны алдыңғысынан екі есеге қымбат екен. Барыстың бір дорожкасы 25 000 бір сағатына. Без дорожки на арендовать этот. Узен санакориши, таянга жить один, кишка жить гешин. Бургунде бр миллион юкуш гюлюмун тенге бюджеттен тека на без жол на бирватермис. Брайда 36 миллионди. Сонда санаш брайда. Ия. А луна это 36 миллион. Неужели без сон салмаймис? Баларга арнап специализированный детскую юношескую спортивную школу. Осы сұрақтар бойынша бүгін ата-аналармен кездескен шенеуніктер мәселе шешіледі деген сырғытпа жауаппен құтылды. Ал жиын біткеннен кейін нақтыламақ болғанда мәдениет және спорт басқармасы басшысының орынбасары Маршықбаев мырза бір ауыз сөзге келмей кетіп отырды. Қашқан басшысының орнына спорт мектебінің директоры жауап беруге мәжбүр болды. Ол да мәселені қалай шешуге болатынын жөнінде нақты ештеңе айтпады. Ол бермейді деген енді сіздер осы кеп жиналып отырсыздар, ата-аналар кеп отыр. Сол кісілердің көмегімен, қалауларымен біз ортақ шешімге келеміз деп ойлаймыз. Жас жүзгіштердің бір бөлігі келер аптадан бастап Барыс аренаның қымбат хауыздарына барып жаттығатын болады. Ата-аналар азаматтардың салығынан құралған бюджеттің қыруар қаражаты неліктен жекенің қалтасына кетіп жатыр деп қынжылады. Ал Қазақстан спорт кешенінің орнына сауда орны салынбай деген шенеуніктердің сөзін халық күмәнмен қабылдады. Бақтын Рөлбай, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.